Аббат Фария сырқаттана бастағанымен оның ақылы бұрынғыдан да өткір еді. Әлсіреген дененің ішінде ұлы ой иесі өмір сүріп жатты. Эдмон Дантес енді бұрынғы Эдмон емес. Ол күн сайын білім алып өзгеріп жатты. Фария оған итальян, латын, ағылшын тілдерін үйретті. Математика, философия, саясат бәрін түсіндірді. Тас камера енді түрме емес, жасырын университетке айналды. Адамды бақытты да, бақытсыз да ететін оның ақылы, дейтін Фария. Эдмон тыңдады, үйренді, ойланды. Бір күні аббат оған Монте-Кристо аралындағы қазына жайлы толық әңгімелеп берді. Кардинал Спада әулетінің жасырын байлығы, алтын, гауһар, асыл тастар. Егер біз қашсақ, деді Фария, сен сол қазынаны табасың. Эдмонның көзінде жаңа от жанды, бірақ тағдыр тағы да сынақ дайындап қойған еді. Бір күні әңгіме үстінде Фария кенеттен құлап түсті. Оның денесі тырысып, көзі шарасынан шықты. Бұл талма ауруы еді. Эдмон ұстазын құшақтап жәрдем сұрап айқайлады. Бірақ түрме үнсіз. Бірнеше сағаттан кейін Фария есін жиды. Бірақ ол әлсіреп қалған еді. Уақытым аз, деді баяу. Егер мен өлсем, сен менің орныма қашасың. Эдмон шошып кетті. Жоқ, біз бірге шығамыз. Фария тек жымиды. Тағдыр әркімге әртүрлі жол береді, балам. Көп ұзамай талма қайта соқты. Бұл жолы ауыр болды. Қарт ұстаз төсекте қозғалыссыз жатты. Көзінде тыныштық. Аббат Фария соңғы демінде карта мен қазына жайлы құпияны тағы да бір рет қайталады. Сосын бәрі үнсіз қалды. Эдмон жалғыз қалды, бірақ бұл жолы әлсіз емес еді. Ол біліммен қаруланған, ол мақсатпен қаруланған. Сол түні ол ең қауіпті шешім қабылдады. Эдмон Дантес ұстазының жансыз денесінің қасында ұзақ отырды. Аббат Фария оған әке де, ұстаз да, үміт те болған еді. Бірақ түрме қайғыға уақыт бермейді. Кешке қарай күзетшілер келіп, Фарияның денесін кенеп қапқа салды. Дантес олардың әрекеттерін тесіктен үнсіз бақылап тұрды. Қаптың аузын тігіп, оны уақытша камерада қалдырды. Түнде мәйітті теңізге тастамақ. Сол сәтте Эдмонның санасына найзағайдай жаңа ой жарқ етті. Қашудың жалғыз жолы осы. Түн түсті. Түрме тынышталды. Дантес ұстазының камерасына кіріп, қапты ашты. Көзіне жас келсе де, ол кідірмеді. Фарияның денесін өз орнына апарып, төсегіне жатқызды. Ал өзі қаптың ішіне кірді. Жүрегі кеудесін жарып шығардай соқты. Ол ине мен жіпті тауып, қаптың аузын ішінен тігіп алды. Қараңғылық, тыныс тар. Тек өз жүрегінің дүрсілі естіледі. Көп ұзамай күзетшілер келді. Жынды аббат өлді, деді біреуі. Қапты иықтарына салып, баспалдақпен төмен түсірді. Әр соққы Дантестің денесін ауыртты, бірақ ол үн шығармады. Сыртқа шыққанда теңіздің иісі сезілді. Бір сәт тыныштық. Сосын қап ауыр таспен бірге теңізге лақтырылды. Суық су денесін қарып өтті. Қараңғылық енді тұңғиыққа айналды. Қап төменге тартып барады. Эдмон дереу пышағын шығарып, қапты кесті. Ол бар күшімен жоғары жүзе бастады. Өкпесі ауа жетпей күйіп барады. Су салқын, ауыр, бірақ өмір сүруге деген ерік одан күшті еді. Ақыры ол су бетіне шықты. Аспан қараңғы, дауыл жақындап келеді. Артында Шато де Ив қараңғы силуэт болып тұр. Эдмон енді тұтқын емес, ол еркін. Бірақ ол теңіз ортасында жалғыз. Толқындармен арпалысып, ол алыстағы аралға қарай жүзе бастады. Осы сәттен бастап әлем үшін Эдмон Дантес өлді. Ал болашақта тірілетін адам мүлде басқа біреу болады. Толқындар Эдмон Дантесті бір көтеріп, бір жұтып барады. Қаптан құтылғанымен енді оны ашық теңіз күтіп тұр еді. Артында Шато де Ив қара тас болып қарауытады. Ал алдында белгісіздік. Дауыл басталды. Жел ысқырып найзағай жарқ етті. Бірақ дәл осы сәтте дауыл құтқарды.
Себебі күзетшілер оның су бетіне шыққанын көре алмады. Әлсіреген Дантес бар күшін жинап, жақын маңдағы Тибулен аралына қарай жүзе бастады. Ақыры жағаға жетіп, тасқа жабысып, есінен танып құлады. Таң ата балықшылар кемесі оны байқап қалды. Бұл контрабандашылар еді. Олар бейтаныс жігітті теңізден аман алып шықты. Кеме апатынан аман қалдым, деді Эдмон есін жиған соң. Ол енді өз атын айтпады. Түрме оны өлтірді. Енді жаңа адам өмірге келді. Контрабандашылары оны өз аралына қабылдады. Дантес олардың сеніміне тез кірді. Теңізді жақсы білетін, батыл әрі есепшіледі. Бірақ оның ойында бір ғана мақсат болды. Монте-Кристо. Монте-Кристо аралы ұстазы Аббат Фария айтқан қазына жатқан жер. Бір сапар кезінде кеме дәл сол маңнан өтті. Дантес сәтін пайдаланып, аралда жалғыз қалуды ұйымдастырды. Жартасты, қаңыраған арал, бірақ оның астында тағдыр жасырынған. Фария көрсеткен белгілерді есіне түсіріп, ол үңгірді тапты. Тасты жылжытып, ішке кірді. Қараңғы. Сосын алтын сәуле, сандықтар, алтын тиындар, гауһар тастар. Байлықтың көз қарықтырар жарқылы. Эдмон тізерлеп отырды. Түрмеде өлген кедей теңізші енді әлемдегі ең бай адамдардың біріне айналды. Бірақ бұл байлық рахат үшін емес, бұл кек үшін. Ол енді тағдырын өзі жазады. Эдмон Дантес қайтыс болды. Әлемге енді бір күні жаңа есіммен оралатын адам келді. Эдмон Дантес үңгір ішінде жалғыз отырды. Алтын мен асыл тастардың жарқылы қабырғаға шағылысып тұр. Бірақ оның көзінде қуаныш емес, салқыны есеп бар еді. Бұл байлық оны азат етті. Енді ол тек қашқын емес, енді ол ойынның қожайыны. Бірнеше ай бойы жоспар құрды. Контрабандашылармен соңғы сапарға шығып, кейін ізім қайым жоғалды. Ешкім оның шын байлығын білмеді. Алдымен ол өзін басқа бейнеде көрсетті. Діндар аббат ретінде. Осы кейіпте ол Марсельге оралды. Онда ол алғашқы сынақты жасады. Ол жасырын түрде бұрынғы қожайыны Пьер Морельдің жағдайын білді. Морель кедейленіп, банкрот болудың алдында тұр екен. Бірақ ол адал адам еді. Дантеске сенген жалғыз жан. Сол адалдықтың өтеуі келді. Белгісіз қайырымды адам оның барлық қарызын жауып, соңғы сәтте кемесін қайтарып берді. Морель ғажапқа сенбей қалды. Бірақ ол құтқарушының кім екенін ешқашан білмеді. Бұл Эдмонның алғашқы әрекеті еді. Жақсылық жасағандарға сый, ал сатқындарға. Олардың уақыты әлі келмеген. Байлыққа ие болған соң, ол Италияға барып, ақсүйектер ортасына жол ашты. Жаңа құжаттар, жаңа титул, жаңа тарих. Осылайша дүниеге келді. Граф Монте-Кристо. Граф Монте-Кристо жұмбақ, бай, салқын қанды адам. Оның өткенін ешкім білмейді. Оның байлығының қайдан келгенін ешкім түсінбейді. Бірақ бір күні ол Парижге келеді. Сол қалада оның жаулары өмір сүріп жатыр. Данглар, енді бай банкир. Фернан Монсер, атақты граф. Жерар де Вильфор, беделді прокурор. Олар өздерін жеңімпаз санайды. Бірақ олар бір нәрсені ұмытты. Кейде теңізге тасталған адам қайтып келеді, және ол кешірмейді.